20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстан президенті бүгін Камы индустриаль паркі һәм түзіклендіруден соң тапшырылған социаль объектларда болды. Это второй город нашей республики, носит огромный вклад и в развитие нашего регионального продукта. Авто қала тұрмышындағы башқа яңалықлар хақында тулырақ Илшат Аюпов. Татарстанға мәңнәрше табип керек. Мүмкін ол бала Ақтаныштан келген боларға. Ишекләр ишешен РКВ-да қаларға мүмкін. Замана медицинасын инди білгішлерге қатлық кешіре. Фәрізе Мәжитова білішті. Яңағына табадан түшкен шүрәлі һәм су анасы. Біздің 7-8 лап бар ол қабатлап бастыру. Популярлықны юғалтмау сырына Гүлна Сайфединова түшінді. Фигуралы шоу бойынша спортшыларымыз бүгін ертен бір юлы 2 топқыр дүния рекорды қойды. Пхечхенда қысқа программада ұқташыбыз Алина Захитова һәм Евгения Медведева өз ұсталығын тағын бір қат ізбатлады. Башта Медведева шәхси есепке 81.161 балл жиып дүния рекордын қоя, Алина Захитова аңардан соң 6 ашығы шаса 1 балға ұзып кетен. Қазір ұқташыбыз Тотар қызы 6 медальге да уақыла көзген әтемесін финал 23 февраль күнні Мәскә уақыты білен ертенгі сағат 4-те ұзашық. Шалына өсеші мүмкінліклері ескеткіш зор ол Татарстан иқтисадына солы үліш күрті. Бүгін президент Рустам Минниханов республиканың икенші дәрежедегі шәһәрінде болды. Хәм оның өсеші білен тонышты. Инвесторларына активырақ жәліп итерге, кіші бизнесқа ердем көрсетерге, ауыл қожалығында ұнытмасқа. Үстінліклі өсеші территориясы болу нинди нәтиже бере, хәм ашылған мүмкінліклеріне нешік қолланырға. Ишат Аюпов шәһәрінің нинди юнәлішті өсешегі турында. Әлгі сықты хауа хам яғулық фильтрлары жетіштірілі, түрлі мақсатларда айыруша машина түзілішінде қолланыла олар. Римма Минхажева берді 20 елға яқын үшілі. Это фильтры вазовские. Бұл ваз автомобилі үшін фильтрлар. Сменіға 1200-ден ортықны осым. Көрші павильонда суытқышлар жиыла. Италия фирмасы білен қызметтәшілігі өтеші Камы заводы тұқлану предприятиелер үшін шығара оларына. Берді әлігі небары 6 кіші үшілі. Дегенде нәтиже бар. Компания 70-ке яқын түрдегі суытқыш жетіштіре. Әміне әлігі шкаф уникаль. Анда итішленбәләрі өзлерінен өзлері үлгіре. Ана әлі қос қоқлау үшін программалаштырыға да ойлайлар. Индустриаль паркның яңа 6-нче майданчығы білен президент Рустам Минниханов танышты. 171 мін квадрат метр майданны түзу үшін республикадан 100 моношохар программасы бойынша 898 миллион сумақша тұтылған. Әлігі берді 20 резидент шілей. Бір елден олар саны 2 тап құр артыр деп күтілі. Бұл шалының үшінші сырғау қанәсі. Мұнда капитал ремонт түгілінген. 20 миллион сомлық яңы жиғазлар құйыла. Офтальмология өзәгі үшілі. Ғыммен ұзған ел шәқарда 15 медицина учреждениесі яңартылған. Түзіклендіруден соң бек өзгерді вапше. Сотрудникларда шындай вежливайлар қазір. И врачларда записта бар. Шалыда табиплар жетмей, ішкі келгендерінің бірнешесі тұрақ болмау себеплік кері кетерге мәжбір болған. Бұл хақта Шағар Советі кеңешмесіндегі шығышында қала мэрі Ноил Мәғдиев хабар етті. Шағар КамАЗ білен айырылғысыз, анда сұңғы елларда иқтисады көтеріліш көзәтілі. КамАЗ мастер командасының 15-ші жиңу өзі оқиға. Это второй город нашей республики, носит огромный вклад и в развитие нашего регионального продукта. Сөз орта һәм кіші бизнесқа көшкеш шілтәсіз де болмады. Я вот сейчас вас покритикую. Вот исследования делового климата в городе показали 37% из числа опрошенных предпринимателей сталкивались с административным барьером. Шалыда 11 мың болаға бақшада орын жетмей, мұны шешу юлларын іздейлер. Ел сайын бір мәктеп ашыла, яңасы Мәлекәс микрорайонда түзілі. Мәғариф бойынша бірінші орындардағы автоқолаға математика фәнінен тартылырға керек. Екінші орындан, үшінші орындан Шалыда өздері математика бойынша 18-ші орында. Этот центр, технический центр, есть и будет, и будущее. Математика бөлімі не инженер болады. Президент алда тұрған үшілерін хәлі ту бұрышы қойды. Түрлі үлкөді қызмет ұңышыларына еріші үшілерге дөулет бөлекләрі тапшырылды. Шалыдан Илшат Аюпов, Альберт Шафиуллин, Яңа ғасыр каналы.
Шалудан соң Рустам Миниханов эш сәфәрен күршедәге Түбән Камы шәһәрендә дәвам итте. Президент күптән түгел генә төзекләндерелгән диагностика сырхауханәсе белән таныша. Аннан соң Ковер яшьләр үзәгендә яшь эшмәкәрләр һәм волонтерлар белән дә очрашты. Бу үзәк президент ярдәме белән төзелгән иде. Монда бизнес оештыруга ярдәм итәләр. Моның өчен коворкинг зонасы, Wi-Fi, кафе майданчыклары да бар. Булачак бизнесменнарга ярдәм түләүсез башкарыла. Ахырдан исә Рустам Миниханов Түбән Камының еллык утырышында катнашты һәм район алдында үз бурычларын да куйды. В этих зданиях это вы специалисты. Как вы примете больного, может быть даже не больной, проконсультируете, как они будут отзываться о вашей работе, это очень важно. Это не только оценка вашей работы, это отношение власти к населению. Замана медицинасы кадрларга кытлык кишере айрыша айрым бер аурулар буенча белгичтер жетишмей, бүйүр, кан тамыр аурулары, яманшыш, балалар табиплары, терапевтлар Татарстан буенча гына да 1260 кеше керек. Райондар санына бөлүп карасаң да, һәр берсенә өстәмә 30 белгич таләп ителә дигән сүз. Булганнар да дәвалаудан тыш дөрес хезмәт күрсәтә белергә тиеш. Медицинада сыйфат мәсьәләсе турында бүген Россия күләм форумда 17 төбәктән килгән табип, студентлар, остазлар фикер алышты. Медицинаның авырткан яклары Қозаның 10-шы сырхауханасында хирург яш білгіш. 3-ші илғына әшрей. Ол келгенден берлі мұнда хирургларға қытылық йоқ. Әміне участок терапевтлары әз. Қозан бойынша 200 табип керек. Участок педиатра, терапевта, гематолог, пульмонолог, физиатр. Нәкшуші білгішлерге бүгін қытылық зор. Башқалада ісі хәл елдан ел яқшырса, районнарда керісінші табиплар жетмей. Проблемны шешергә республика программалары ярдәм итә. Юллама буенча укытып, аннары эшкә алалар, чит төбәкләрдән килеп урнашучыларга торак мәсьәләсен хәл итәргә булышалар. Благодаря поддержке правительства республики Татарстан, Татарстан хөкүмәте ярдәме тие. Узган ел безгә 4 табип килеп урнашты. 2016 елда да 4 табипны эшкә алдык. Дефицит әкренләп каплана. Қозан медицина университеты шәкірті Эльвира Шәкүрова да оқып өз білгіштігі бойынша ішлергә жиына. Кардиолог болырға дилей. Сарман районынан юллама бойынша оқый. Оқуй баясының йортысын ғойлесі, йортысын район түлей. Үш ел ішлергә тиеш мен, анары инде Қозанға барасым келе, мында әшлесім келе. Медицина университетында оқушыларының 70% оқырға кіргенде оқ қойда әшлесін біле, юллама бойынша білім ала. Оқу ерті бүтін Россияға білгішілер әзірлей. Хәр 4-нче студент шит төбәктән, хәтта шит илләрдән дә киләләр. Алар Казан медицина үзәкләрендә практика үтә. Төп бурычлары сыйфатлы хезмәт күрсәтү. Бүген ачылган 2 көнлек форумда студентлар һәм остазлары шул турда сөйләшә. Специалисты, которые умеют... Бүгінгі күнде бізге юғары білімлі тілесе нинди заманша медицина жиһазында эшли білуші, өзі психолог, өзі дипломат та болған көп қырлы білгіш керек. Біз шуңа көлемгә түгел сифатқа йөз тотарға тиеш. Табиплар қытлығы мәселесі бір йылда ғына шешә торған түгел дилер. Татарстан сырхаухана хастаханаларын тиешле білгішлер белән тәэмин итеп бітіру үшін кимінде 5 йыл керек. Фәрүзә Мәжитова, Ишат Мөхәммәтов, ИОСР каналы. Ришвәтчелеккә каршы торырга иҗтимагый оешмаларның көче җитмей, өстәвенә түрәләр җәмәгать контроленә каршылык күрсәтә. Коррупциягә каршы көрәштә актив гражданнарның роле, вәкаләтләре турында бүген иҗтимагый палата коррупциягә каршы көрәш идарәсе белгечләре, министрлык, муниципалитет вәкилләре дә сөйләште. Мондый форматта аларның беренче очрашуы кырыс эшләренә шикләүдә җәмгыять нинди ярдәм күрсәтә алганы турында Ләйсән Сабирова репортажы. Урманнар шаулы әле Тукай районындагы Боровецкий урманы соңгы арада җәмәгать шаушы уятты. Шәхси кулларга күчә башлаган кишәрлекләргә игътибарны актив гражданнар җәлеп итте. Җинаять эшләре ачуга кадәр барып җитте. Хакимият эшен контрольдә тоту максатыннан җәмәгатьчелек вәкилләре ришвәтчелеккә каршы көрәш комиссиясе составына кертелгән иде. Министрлык районнарда иҗтимагый советлар булдырылды. Бүген бер-берсен тыңларга җыелдылар. Җәмәгатьчелек катнашыннан башка ришвәтчелеккә каршы тору авыр, иҗтимагый палата белән тыгыз эшлибез. Әмма иҗтимагый советлар белән очрашкан юк иде әле. Иҗтимагый совет әгъзалары дәүләт, муниципаль, социаль проектларны җәмәгатьчелек күзлегеннән тикшерергә тиеш, бу федераль законда каралган. Сознание, конечно, во всех районах, но андый советлар барлык районнарда эшләсә дә, барсы да актив түгел, хәтта район сайтларында алар турында мәгълүмат юк. Бу мөнәсәбәтне күрсәтеп тора. Руководитель сказал такую фразу: "Вот эту фамилию вычеркните". Габгади мисал түрә район ишендә гәдләгә
эшләгән өчен бер кешене иҗтимагый контроль алып барачак гражданнар исемлегеннән сызмакчы була. Органы власти не желают предоставить. Иҗтимагый контроль алып баруга хакимият органнары вәкилләре каршы төшә. Мәгълүмат бирүгә дәүләт сер дип каршы киләләр. Бу сылтау гына әлбәттә. Иҗтимагый оешмалар норматив актлар нигезендә мондый хукукка ия. Эшне нәтиҗәлерәк итү өчен иҗтимагый совет әгъзаларын укытырга уйлыйлар. Лисан Сабирова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Нурлат районының Шишма ауылында яңа кибет ашылар. Ол районда ауыл кибетләре республика программасы бойынша түзілген бірінші модульлі сату нутасы. Бұл есе 300 кішілік ауыл үшін күтіп алынған вақиға. Олар бір ел кибетсіз яшей, керек ерақны Нурлат сәуде нұқталарына барып оларға тұру келген. Яңа кибетті азық-түлік продуктлары, заказ бойынша күн күріш товарлары, хәтті жиһаздар да сатылашы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорисы солдағы минутларда. Жинаятлар саны кемеген, ішсізлер артқан. 7 пунктқа рейтингта осқа түшкен сәлеметлік соқлау мәселелері. Саба районына нинди бұрышлар белгіленді. Руслан Құсынжин ұшыл хақта. Иң матур тіл, туған тіл. Аян туған тілге көне, атте анне тілген көне. Ана тіл, бізді ене тіл айтыла. Қазанда туған тілкінің нешік белгілеп өтулерін Гүзәл Әлімова көрді. Бүгін соба жетекшілігі район ханымларына хәм обыстайларына демография хәліні яқшыртуда ердем сұрап мұражиғат етті. Проблема жидді үшінда кеймінда туғышылар сана кескін кемей бара, соңғы 5 жылда 100 балаға озырақ туған. Тоғын 10-те елдана бұ хәл район үсішіне жидді юғынту да ясырға мүмкін. Соба районының үсіш көрсеткішілері білен бүгін Фәрид Мұхаммашын танышты. Әзірге тұтырқылықны соқылап, яңа көрсеткішке шығар үшін жетекшілікке нинди бұрышылар қойылғаны турында біздің репортаж. Бүгін Саба районының Сатыш ауылында мәдрәсә музейі ашылданың тарихы 18-ші ғасырға барып тұташа. Бірі де зур имамлар білім алған 4 ел ішінде түзілген музей білен Дәулет Советі рәйісі де танышты. Халық бік күтті, халық бік қызықсынды. Инде ошылады кеште, инде бік көп экспонатлар алып келділер, біздің музейге бөле кеттілер. Сұңырақ Фәрит Мұхаммед үшін қоймақ Саба сүт шкәрті білен шұғылданушы кооперативта да бола. Ол 2 ел әлік ашылған, бірі де күн сайын 2 тоннаға яқын сүт шкәртілі. Парламент рейсі шылайық мақсус ұйыштырылған көргезме білен де танышты. Ол ауыл құжалығы өсіші білен нәтігіл, медицині тармағына да бағышана Фәрит Мұхаммед үшін фырсаттан файдаланып, көз басымында текшіртіп қарай. Фәрит Хазылышта давление әйбет. 2017 елда Саба районында жинаят қылу ұшырақлары кемеген әмні ішсізлер саны орта бара қазіргі уақытта 145 кіші ішсіз қала бере. Бүгін әлігі проблемаларын район сессиясында да көтеріп шықтылар. Сабада өлішілер саны да туғышыларға қорағанда көбірек. Соңғы 5 елда 103 сабай дүнияға азырақ келген. Район башлығы Рәйіс Минниханов демографик халін яқшырту бойынша ішілерге кереген асызықлай. Проживающие в сельском местности при рождении первого и третьего ребенка исправят эту ситуацию. 2017 елда 53 бар айырылышырға үлгірген әмінә мәғариф тармағында оңай өзгәрішлер бар. 21 оқушы мәктәпіні медаль білен тәмамлаған жерліктегі яшлар арасында World Skills чемпионатында қатнашушылар саны да арта, тек артқа үстіреуші тармақлар да бар. 7 пунктқа рейтингта осқа түшкен сәлеметлік соқлау мәселелері районда. Самообложение деп әйтәбіз, халықның қатнашу өзінің бәлекей родинасында, бәлекей туған жерін тәртіпке салуда республикада бик актив кетті бұл мәселе. Саба районы кеметті 16 білен 17-ші жағыштырғанда. Мақсатлар белгіленді, жетекшілерге бұрышлар қойылды. Район өсіші үшін өзілішін күрткен саба аларыны Фәрит Мұхаммед үшін айырын белгілеп өтті. Аларға рахмет хатлары, хәм дәулет бөләкләрі тапшырыла. Саба районынан Руслан Құсындинов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Орша предприятиелерində қызмет қақы кемегені бұ қоқты Фәрит Мұхаммашын районға үш сәфәрі вақытында етті. Дәулет Советі рейсі сөздерін шайқой бір предприятиелерді үшілерге түбен қызмет қақы түлілер. Бұ бір нендей қанунға да сыймейді ол. Олайғын адат түгіл кирпич заводы қам сүт комбинаты ауыр халді қалған. Орша башлығы Илшат Нуриев мұна кирпич заводының бүгін яңғыраған мәсәлілеріне шешу юлларын табу, тірлікшілік, хәм егіншілік тармағын өстіру бұрышында қойды.
Бүгін Дәулет Советында Татарстан гимнының сөздері орасланған күн. Дәулет гимны сөздеріне енді 5 жыл асылында отан бейіклігін, туған яққа мәхәбәтті шағылдырған шығыры юллар. 1993 жылының 14 июлінен 2013-ке қадар отақлы композитор Рүстем Яхиннің отан пәрвәрлі қисы білен тулы күйі рәсми гимн боларақ қабыл етіліп, сүзсізгіне башқарылды. 2013 жылының 21 февралінде есе қолық сұрауы қам жентікілі іш нәтижесінде оның сөздері де язылып ұрыстана. Әр Татарстанлы йоттан білген гимн тексті 20 ел ішінде нинди өзгерішілер кешіргені қоқында Айгіл Бәдірдинова. Міне ұл татарының ғұрырлығын шоғылдырған музыкал әсер ол зур саяси оқиғаларыны да спорт ярышларында аша. Шиншилдан башлап сүзсіз башқарыла гимн. 2011 жылының декабрінде Татарстан Дәулет Советы Президиумы гимн текстына конкурс иғлан ете. Мақсус комиссия ұйыша. Рима Ратникова рейсі етіп сойлана. Балалар да бар еді, оқушылар. Олар арасында ұлы ештегі апалар, хамабылар бар еді. Онда әлбетті танылған язушылар, шағырлер де язған еді шығырлерін. Ике изле пижады иш хэр итыры, хэр харифына хадар текширылэ комиссия ағзалары орасыда дәулет ишиклэрэ сэйсэчилэр, авторлық хукукы білгішлэрэ. Эмэ күйгэ шығыр сүзлэрін туры китру жинглэрдэн булмай. Шоңада Рамазан Байтимеровның туған яғым шығырын негіз итіп қолдыру қорарын қобыл ителэр. 70-ші илда Рестем Яхин нэқ шушы сүзлэрге гимн булашақ музыканы язады. Әмі текст өзгәртілі гимнға туры кетіріліп язылам. Қой бір шығыры қануңардан бош тартырға туры келеді Татарстанның халық язушысы. Туған яғым, сенің табиғаттарың, ұрманларың, нелерің, ней Татарстаным деп язған едім. Алар мені әттілер. Бұл пейзажлар білен пейзажларыны гимнда қолдану бек әйбет болмаз. Сен халықның рухын, әм халықның бүйіклігін жырларға тейш. Шулай итеп гимн авторы Рамазан Байтимеровның сөзләре жинтікілі мәхәрир іші білен қолық мәхәбәті білен тулыланып, ватан бейіклігін сүрәтләп, 2013 жылының 21 февралінде Салих Сайдашев концертлар залында бірінші мәртәбі қолыққа тәқтим етілі. Аннары Дәулет Советы раслый. Нәқ 5 жылы лек мінәшуші залға 4-ші шоқырылышының 38-ші ұтырышына зор қунақлар жила. Татарстанның дәулет символларына қағылышлы законға өзгәрішлер кіртелер. Дәулет гимнының сөзләрі бірді расланады. Депутатлар закон проектін бір тауыштан һәм бірінші ұқылышта қабыл ете. Гимн ике дәулет тілінде русча һәм татарша яңғырай. Аларны бөліп башқарыға рөхсәт ителмей. Бұл Татарстан халқының тырышлық һәм ватанпәрвәрлік белгісі. Айгүл Бәдірдинова, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Халықара туған тіл күні бұл дата 1999 жылдан берілі ЮНЕСКО генерал конференциясының 30-ші сессиясында қабыл етілгеннен соң белгілі өтілі. Шолоңайдан Дәулет Советі рейсі, Татарстан Халықлары Ассамблеясы Советі рейсі Фәрит Мұхамашин құтлау юллады. Қадірлі татарстанлар, Россия халықларының әр қайсы көп ғасырлық тарихқа ие һәм тутықмас мәдени мирасы туған тілі бар. Біз елімізде яшаушы милләтлернең тіл түрлілігін хөрмәт итәргә һәм аны һәр яклап үстергә тиешбез. Күп тілле ватанабыз киңлекләрендә өзара ихтирамға негізленген достықтың тағында нығуын тілейм. Өзібізіне туған халқыбызның бір үліші боларақ тұйып, бір-бірімізге ихтирамлырақ һәм ихтибарлырақ болайық. Туған тіл күні тынышлық, достық бәйрәмі болсын дейлі Фәрит Мұхамашин құтлауында. Татар баласы үшін туған тіл неден башлана, һәр кім түрліше әйтір. Біз бұл есімлікке һәшіксіз татар әкетлерін де өстерейдік. Башта тыңлап, соңырақ өзің ұқып танышу. Түрлі бұғын балаларының ең ұратқан әкеті шүрелінің түстілері яңарды. Абдулла Тукай әкетін татар һәм рус тілдерінде үрі яңадан нәшір еттілер. Туған тіл күніне ол сату нұқталарына да шықты. Бояулары яңа болса да шүрелі өзгермеген. Рәссам Байназар Әлминов ясаған образын соқлағаннар. Ескі яңа шүрелі китабы битлерін исе Гүлнәс Сәйфетдинова. Шүрәліні көрген баланы китап кебетінден алып шығып кетіп болмай, шынки көпшілікнің тілі бұ әкиет нұқы башылы. Кәрімовларының енді шүрәлі бар, енді яңасына да қызықтылар. Шүрәлінде оқиғыз, суанасында оқиғыз, алтын тарақны ұрысша да, татарша да, нет хазияны или нет, век чужого не беру дегенді біле бұл қызбек. 1966 жылдан бұл шүрәлінің 7-ші мәртебе нәшір етілуі оқушысы кемі мектептерде һаман сұрайлар. Бірнеше ел әлек Тоқайның нәқ шушы әкиеті мектеп ешіндегілерге оқырға тәқдим етілген тарих, мәдәниет һәм әдәбиет бойынша Россияның 100 китабы есімлігіне де кіртілді. Ләкин популярлықны ол көпке алданырақ қазана һәм аны юғалтмай.
Нишен без она шла кабатла бастрова здаиме, хам нишен айрам ихтибар бу китапка, абдула тукай на шушурелисене. Біріншіден, әсер өзі уникал, әлбетте, ме? Бұ енді біздің тұқай, тұқайыз, ол біздің тіліміз. Екіншіден, автор тудырған образ да уникал. Яңа кітапта да көплерге яқын Рәстем Байназар Әлминов ясаған Шүрәлі орын алған. Шүрәлі дегеш, көз алдына болашақтан ұқтаныш Байназар абайының Шүрәлісі келіп баса. Біз оқушылардың көп санды сұраулары бойынша Байназар Әлминовтың рәсімдерінде тоқталарға болдық. Бу образлар шоқтай қызықлы барлыққа келе рәссамның қызы, өзі де рәссам Инга Әлминова болашақ қатирелерін яңартты. Хәкиятлер яратқан бәләкей қыз өзі де әтесіне кеңешлер берген. Вот эта вот обложка родилась, можно сказать, с моей легкой руки. Мене бұл тұшлықтағы рәсім менім женгіл қолдан ясалды дерге бола. Орманда қытықларға кіші болмағанда Шүрәліні шли деп әтеден сұрадым. Ол менің фикір білен қызықсынды. Мен айтам, ол бір шоян өз-өзін қытықлайдыр дейм. Нешек екенін көрсеттім. Әте шоны тезгін асысымға түшірді. Байназар әфенді шоны дебір код іздеп тапқан өз уақытында. Ол бетінде рәссам кіші. Хам ол аның біздің мына татарының көңілін, хам татарының шошындай әкетке әкет кеттіріп, бик яхшы итеп шағалдыра білген. Біз Котына көшеребіз. Шушы қазір Байназар әфендінің рәсімдері білен. Шүрәліден су анасы да қуалышмай екі кітапта 7-шер мың дәнеде бастырыла. Соңғы 3 жылда Шүрәлі 15 мың дәнеде нәшір етілген. Сайттан да оқып бола. Шулайда кітапны қолға алып, тәмләп оқуда ұмытылмай. Ихтияж зор бастыраларда. Бұл кітапларны шет елдерден де сұрап келелер. Ондайлар үшін кітапның 15 тілдегі варианты да бар. Гүлнәс Сайфетдинова, Мирзалишев, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда хәзер 173 милләт вәкиле яши, аларның һәрберсенең үз теле, үз гореф-гадәте. Башкаладагы халыклар дуслыгы йортында 37 милли мәдәни автономия эшләп килә. Бүген халыкара туган тел көнен бирдә дә билгеләп үттеләр. Дуслык йортында төрле милләтләрнең җырлары яңгырады. Сәхнәдә оркестр, залда төрле милләт вәкилләре, һәрберсе үзенең ана теленә тугрылыклы. Кемдер аны иҗаты аша җиткерә, кемдер туган телгә мәхәббәтне гаиләдә тәрбияли. Татар телінде сөйләшу, аңлашу, аралашу, жырлау иң мөһим әйберләрнең берсе. Паян тыван телге гөне, атте ан не телген гөне. Ине тилде онытпашыбыз керек. Бул ине тил без өз-өздән балдарыбызга, неберелерибезге, урпактарыбызга үйрәтүшебез керек. Халыклар дуслыгы йортында туган телкенен моңарчы билгеләп үтмәгәннәр хәзер аны гадәткә кертергә җыйналар. Бу көн киләчәктә үз урынын табар диләр. Чөнки Татарстан иң күп милләтле республикаларның берсе, соңгы вакытта телләрне өйрәтү өлкәсендә сораулар да күп булды. Дәүләтебездә бу мәсьәләдә тулысынча ачыклык та кертелеп бетмәде дип исәпләбез, чөнки менә туган телләр, рәсми телләр, дәүләт телләре, алар кайсысы күпме дәрәҗәдә өйрәтелергә кирәк дигән сораулар әле күбесе бүгенге көндә дә ачык булып кала. Ә бүген телләрнең матурлыгын тамашачы милли җырлар аша ишетте. Татар, башкорт, рус, грек, поляк, яхут килерін яңғыраталар. Оркестрға қошылып шығыш ясадылар. Туған тіл күні түрлі милләтлерінің ортақ бейрамы. Шушындай оркестрға қошылып жырлауы, білесіз, бүтін тәнні тебірәтті, бүтін хисләріні уята. Шул қадар рахат. Алтыда білген ана тілін 60-та да ұнытмас дейлер халықта. Шуңа тілге болған мәхәббәтне ғайледен башларға жер мың аша сындырырға кеңеш итәләр. Гүзәл Әлімова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Шығарылышыбызның ғадәттәге шәйін қызықлы спорта яңалықлары білә менің коллегам Илдар Сафиулин дәвам итә. Илдар, хәйірлі кеш, олимпиададан нинди яңалықлар бар? Хәйірлі кеш, Фәнис, біздің хоккейшілер енді ярым финалға шықты, әмінә шаңғышылар тағын призды орындарға көтерілді. Спортта бұл һәм башқа қызықлы яңалықлар турында қысқан рекламадан соң бізден айырылмағыз. Триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Уникальная праздничная акция с 15 по 25 февраля. «Алмак 01» дешевле на 2000 рублей в аптеках «Вита» и «Вита-экспресс». «Алмак 01» дарите с пользой.
Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 семерки. Ты еще не знаешь? Стоматология на Восстании 105. Металлокерамика от 2,5 тысяч рублей. И скидки на лечение 20%. Телефон для записи. 560-99-22. Азина Авто удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. Азина Авто. Минская, 1. Телефон 512-12-12. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Приглашаем в город Уфу на российский промышленный форум. Ведущие российские и зарубежные компании представят машиностроение, инструмент, сварочное оборудование, спецодежду. 27 февраля, 1 марта. ВДНХ «Экспо», Менделеева, 158. Выгода на автомобили ГАЗ до 350 тысяч рублей. Ждем вас в автосалоне АКОС на Адели Кутуи 96. Белка Борнер сенес отырға жина. Бортик хазер шешкі тун 40 мін сумнан, мутон тун 9 мін сумнан баштап. Сізнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Гузель Уразова хэм Ильдар Хакимов. 6 март Оренбург. 11 Самара. 12 Тольятти. 15 Кузнецк. 16 Пенза. 17 Саратов. 31 март Ульян. 1 апрель. Озан. Айдар, Алмаз, Юнусовлар, Игзетлер шоу программасы бөлі бізді қонақта. Мен сені, мен сені, аманда күтем. 2018 жылының 5 мартында 19 сағатта Мәскәу дәулет мюзик холл бинасында Ғабдулла Тұқай есіміндегі Әтінә дәулет драма театры Сәйіт Шәкуров әсәрі бойынша қойылған Туған Тофрақ спектаклін Мәскәу тамашашысына тәқдим етті. Россияның хоккей жилма командасы Олимпия ойындарында Норвегия хоккейшілерінен үстін шықты. Нәтиже 6-1. Жұма күні біздің хоккейшілер ярым финалда Чехия командасы білен ойынларға әзірлене. Біздің шаңғышылар призлы орындарға көтерілді. Россия шаңғышылары Александр Большунов білен Денис Спицов Олимпия ойындарындағы спринт ярышларында күміш медаль білен бөлекіленділер. Біздің спортшыларының бұл шаңғы ұзышларында 6-ші медальлері. Әлгі түрде 6-ын медаль Норвегия спортшыларында. Эпидесталының 3-ші басқышында французлар. Мұннан таш Россия спортшысы Сергей Ридзик күнне қаридағы ойындарда скикрос ярышларындағы қуатлаулы сынауда бронза медальге ие болды. Динамо Қазан туплы хоккей командасы әлгі спорт түрінен қызықсынушы ешлер үшін өзіншелікті дәріс өткерді. Мастер-классыны біз де қорап қайттық. Ешлер үшін бұл күтіп алынған оқиға жеңу сөрлерін өзләштіру үшін мұндай мастер-класслар бик мұхим. Тәжірибелі хоккейшілер өткерген өзіншелікті спорт дәрісі һәркім үшін өте де пайдалы шара. Илнас туплы хоккей білен 6 ел шұғылдана. Мастер-классқа бик те қызықсынып келдім дей. Мен хоккейді бик яратам. Мен өзге шәһәрләргә бардым. Мин защитник булып уйныйм. Динамо Қазан командасы үзе дә яшьләргә үрнәк булып тора. Клуб тарихында зур җиңүләр дә бар. Дөнья чемпионнар кубогы, Россия кубогы һәм ил чемпионатындагы медальләр үзегенә ни тора. Детям то интересно. Балаларга мондый очрашулар бик тә кызык. Алар профессиональ спортчыларның һәр алымнарын истә калдыралар. Мондый мастер-класслар даими рәвештә оештырыла. Динамо спорт һәм физик тәрбия җәмгыяте оешуга 95 ел булу уңайыннан спортчылар белән нет, яшьләр белән. Динамо спорт һәм физик тәрбия җәмгыяте оешуга 95 ел булу уңайыннан яшьләр белән очрашулар даими үткәрелә. Чараның максаты яшьләрне сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү. Шалыда бу көннәрдә самбочылар ярышы үтте. Анда осталыкларын күрсәтергә автошәһәрдән тыш Чувашия, Нурлат һәм Аксубайдан да командалар килгән. Ярыш нәтиҗәләре буенча коллективлар арасында беренче урында Шаллы яшьләре, икенче баскычта Чувашия, ә бронза медальләр Нурлатка китте. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Үз үлчәмегез буенча сыйфатлы һәм арзан шкаф купе телисезме? Данил Мастер моны шуңа ашырыр. Февраль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан Восстание урамы 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә, баулы, аснакайда алмашынучан булытлы һава.
урны белән кар көтеле, температура 10 градус алкан. Төньякын шығышта түбән кам ұқтаныш ғалабуғада өз үшен бұлытлы хуа. Кар бұл ықтимал, температура 10 градус. Төньякта Минзеле, Грышем Дзелевскида кар көтеле 9 градус. Төньякын батышта орша, Купмара бұлташта өз үшен бұлытлы хуа. Кар бұл мүмкін, температура 10 градус алкан. Күньякын батышта Бұлғар, Бойш, Өпіреледі кар яу бұтешек 10 градус уақ. Узекте шестой нурло токсубой далмашну шамлатлы хава. Урны белән кар буды ихтимал. Температура 9 градус алкан. Алда кинарделе шулай ук салкан хэм карлы булашак. Топшурны иганашесы Союзпром Экспо күргәзмә операторы. Сезне 2 марттан Нурцина хатлы үткәреләшәк, Екатеринбург Халял Экспо күргәзмәсенә шакыра. Халял индустрия сифатлы озык төлек белән технологияләр турында барлык мәгълүмәт. Екатеринбург, Куйбышев урамы 44-нче йорт. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы. Температура 6 градустан 8 градуска кадәр салкын. Көнбатыштан урташа тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның шавыштырмача дымлыгы 84%. Җирне магнит кыратыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шиһабова таныштырды. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз.